Pamuktan çıkmastayın şarmaları, al жазықты жаннан dün сұрап, баяны var mı bakıydın, tani жалған бұлғалар, сақтай нұр Allah'ım ақшарбын, жеті тамығы жалыннан, сатты қанда сақтай көр, ділігі шайтан залыннан, қанды жүрген малғаннан, жалбарған жәрдем ете көр, істерім көп қой жаңылған, жараңдар байқай қарасаң, жақының бар ме көзіңнен, бір жылындай жаныңнан, пайда болсаң зекет бер, айдап жүрген малыңнан, ақырет күні пайда жоқ, бұл күндегі бағыңнан, алда кеше қисап бар, сөйлеген тілмен жағыңнан, күпірлігің табылған, тәкаппарлық табылған, күпірлік еткен әзәзілі, рия етіп жаңылған, атаңы сақи адамнан, ойлаймын деп үлкендік, сол қылығынан қағылған. Өй әмірін қақтыңы тұтпаған, кәпірлердің құл деген, Алла деген Құраны, мұсылманның құл деген, айдайы, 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 айдайы. Өлісін жырмен жоқтаған, қасиетті жырмен сол тірісін ұлықтаған өмірдің бірі сырдың бойы, жыраулық жыршылық дәстүрдің аталған балаға жалғасқан жері. Сыр елі ғажап өлкесін, толқисын тыңдап термесін, сияқты сырда ақындар жасаған жырдың көрмесін, үкілі қамыс ырғалған, еткендей жырды бұлдарман, тұяғын танып тұлпардың, қараймын жерге жүлдалған, өрілді қанша отарман, сыр деген сұлу отаннан тұрмаған бетім алғаусыз жұлдызы жырдың атанған, қалмайды жасы қатардан өлеңнен ойып баталған, дүр омар базар туған жер, жері жоқ жырсыз шаталған дейді. Атадан балаға, ұстаздан шәкіртке қан қуалап жалғасып келе жатқан бір үлкен әулеттің ізі қазір ортада өнерін тамашалайсыздар. Запа Дәулетбаев, Сүйінбай Ақбаев, Қуандық Бүрлібаев деген сияқты көзін көрген аға ұстаздарымыз болып, сол Сүйінбай Ақбаев ағамыздың немересі Нұршат Ақбаева орталарыңызда Запа Дәулетбаевтың сыр саңлақтары деген толғауымен.
Дәл осындай көмеге салып алып құйқылы жұтатын түркі халықтарының ішіндегі қазақпен тілі де, діні де, ділі де егіз туысқан халықтың бірі қарақалпақтар. Әмудың жағасында, осы Қарақалпақстан жырауларының ортасында үлкен жыраулық дәстүр бар. Бұндағы ең басты біздің қазақ халқымен ұқсастық, бұл репертуарлық ұқсастық. Қарақалпақстандағы атақты Ниязұлы Қожамберген жырау, бұл мына бізде көп айтылатын, өзбектер арасында көп айтылатын алпамысты жырлаған. Ал енді Едіге, Мәулім Нияз Едіге жыры, бұлардың ортасында Ерболаттың орындауында хатқа түсіп таңбаланды. Құрбанбай жырауы атақты 40 қызды айтты. Енді біздің Шора батыр атақты Нәрікұлы Шора бұл өмірде де дәл сол қалпында жырланады. Осы жырлардан бүгінгі таңда атадан балаға ауысқан үрдісті ұстап тұтынып жүрген бауырымыз Қарақалпақстаннан келіп отырған Саламат Аяқов сол 40 қыздан да, алпамыстан да, Шора батырдан да айтады. Сырдың бойындағы үлкен тарихи әфсананың бірі бұл Қорқытқа байланысты. Әннің де атасы, жырдың да атасы, күйдің де атасы деп жүрген аңыз бейнелі, абыз бейнелі Қорқыт. Сол Қорқыттың қазіргі сырдың бойындағы жатқан жерінде ақсақ қыздың моласы деген белгі бар. Осы ақсақ қыз Қарақалпақтардың арасында айтылатын 40 қыз деген дастан бар. 40 қыз жолға шығады Қорқытты іздеп. 40-ы да жолда өледі. Соның ішіне ерген ақсақ қыз еді. Сол ақсақ қыз жетіп Қорқытпен қосылып сырда өліпті деген аңыз бар. Сол ақсақ қыз дастанынан үзінді тыңдайық ағай.
Bakıraydı ömrünün tumarra Tarıkağında yerişe gittim kumarra O sıcaslarına gelip gülayım Dünyanın sözünün stav haberı Neyşigitler şiirine şanlan keşkende Kılıp aytkan her birine ağız sözüne Ay batlansa batırlarda korkanda Kolu kolu yesi tevu çakanda Nazir sallıp kelbetini karasa Torkun onun samağı tından uyganda Sokanda dostlarıma Бәрекелді, рахмет. Байқап отырсыздар, тек қана саз сарындарында ғана емес, Қарақалпақ бауырлардың айтқан жырында жаңа Қырғыз дастанының басындағы атың жаман болса, арманың кетеді, досың жаман болса, дәрманың кетеді, қатының жаман болса, мейманың кетеді, балаң жаман болса, жиғаның кетеді, пиғылың жаман болса, иманың кетеді деген сөз дәл сол қалпында біздің қазақтың арасында күні кешеге дейін айтылып келе жатыр. Міне екі бауырлас халықтың ортасындағы бір егіздік. Мынау Жетісудың жамбылы өлең жырдың даңғыл атанған атақты жамбыл жырау 100 жасаған сол 100 жылдың ішінде небір қазақ даласынан өткен оқиғалардың барлығын басынан өткізген, соңғы жырлағаны халықтың басына түскен 1941 мен 45 жылдың ортасындағы ұлы отан соғысы, соғыстың жеңіс күнінің жеделдеп біздің басымызға қонуына жырымен себепкер болған ұлы жамбыл. Көршілес жатқан Қырғыздың Тоғалақ молдасынан Мақтұмқұлдан түркменнің тәлім алған, өзі кешегі Шахнаманы жырлаған, Қобыландыны жырлаған, Көріғұлыны жырлаған, таңды кешті ай мен аптаға ұластырып айтқан айтқышадан болған білесіздер. Жәкеңнің менің пірім сүйінбай, сөз сөйлемен сыйынбай, сырлы сұлу сөздері маған тартқан
Сыйындай деген сөзі бар. Ұлы ұстазы Сүйінбай, ұлы суреткер Әуезов Сүйінбайды айтыс өнерінің алтын діңгегі дейді. Қазақтың басқа өңірлерінен айтыс өнері көшіп бара жатқан уақытта осы Жетісуда бәз-баяғы қалпын сақтағанын білесіздер. Сол Жәкеңнің Сүйінбайға ұстазына арнаған жырымен орталарыңызда Данияр Рахымбай бауырымыз. Söz söylemen Sıyınbay, sırlı sulu sözdürü Dalan tatkan Sıyınday, Sıyınbaylap söylesin Söz bölüdü burkurap, kanadalı kıyınday Ekminimde kesikken, getirmeken jığılmay Kulaşta bir gütüyün, kömün kusap tığılmay Taşkan buğup geteyin, bizge jabıp buyurmay Seltengdegen akında, görmüşedin şılday Kanı söylep jiberişe, aytıspağın şınınday Hep geldin bir jambıldı kundu şöngen şıbılday Kara saylap kudretmen Akın buldum 13'tü Alatın ustay karandım Aldardıma karandım Şarıkladım her yerde Kelgenimşe şamamның Cevap bergim kelmeydi Dese qayda barasın Baykadım biraz aralap Şapraş degey balasın Akındık kунбай тұрғанда Жалқақтап жамбыл тұратын Ұлық бенен төрөнің Ұрлағандай танасың Шатасын жамбыл шарықтап Қырандайын қалықтап Байқасын үнін шабасын Ағайын елдің ішінен Сөз ұлтайтын кісіден Қапады жамбыл бағасын Омырамды сермедім Ақындармен таласып Жүйріктермен жанасып Жалған ақын кез болса Жасқанып жол бермедім Тасқындады өлігім Дамыды шалқып өнерім Толтыруға ұмтылдым Өтірікті сүймедім Дүние үшін күймедім Алтынына бүрілдім Жолда жатса тимедім Жапақ киім кигенім Арал жауыр мінгенім Ақ бөкендей желгенің Артынан көріп мергенін Өмірменен жанасып ақиқат боп Сөйледім Рахмет, Данияржан. Бұл енді біздің Даниярдың әдегендегі сілтеуі бір сағаттан кейін Жәкеңнің жырын төккен уақытта енді селтетпей қалатынымыз анық. Мен тағы да келесі жыршымызға кезек бергелі отырмын. Тағы да сол сырдың бойы өзі ұлы жібек жолының бір сілемі болғаннан кейін бір жағында Қарақалпақстан, Өзбекстан, Бұхармен, ар жағындағы Арал Қазалы арқылы Маңғыстаумен, бір жағында Сарысу оңтүстікпен байланысып жатқан топырақ қой өнері алып өтен. Жырауларының өзі мақамдары сан тарау, мынау Жаңақорған Шиелі бет бір бөлек, Қармақшы, Жалағаш бет бір бөлек, Арманғарап, Қазалы мен Арал ол батысқа жақын тіптен бір бөлек. Бұл эпикалық жыршылық дәстүрдің
туын тіккен жердің бірі. Әсіресе сырдың бойындағы ерекше мәдениет, бұл жазба мәдениеттің алдындағы келе жатқан ауызша берілуі. Гарвард университетінің профессоры атақты Альберт Бейтс Лорд деген ғалым 30 жылдардан бастап серб хорват халықтарындағы жыршылықты зерттеген жақсы сөзі бар. Жазба мәдениет ауызша мәдениеттің көрін қазушы дейді. Құдайға шүкір, біздің сол сырдың бойында жазба мәдениетте, ауызша мәдениетте сол тел қатардан келе жатыр. Соны күні кешеге дейін алып келген 70 жылдары дүние салған Бөртебайдың Сәрсенбайы деген жырау болған, кешегі Нысанбай жыраудан, Орынбайдан, Жиынбайдан тәлім алған адам, Жүсіп Ахметті айтқан өзінің мұңсысқан деген шығармасы қалған. Ал енді Сәрсенбайдың ізінде кеше Алшынбек деген ағамыз болды. Бүгінде мына жыршылық сахнаның сәні болып жүрген Майра деген қарындасымыз бар. Сол Сәрсенбайдың бір шығармасы өмір өткелдері, адамның өмірінің басы және түйіні, сол екі ортадағы адамның жай жағдаяты. Сахнада ғибрат бауырымыз Жұмағұлов Сәрсенбайдың өмір өткелдері толғауымен. Жайраңдап жастық дәурен қалар ермей, жібінің жалынған мені ұшын бермей. Кел деп кейуаналығы аша ойнан баруға кеулің тұрадау тәуір көрмей. Кісілік санатына кір алмайсың, адамдығы қасиетті жинап термей. Халқыңа жағам десегі кең бейіл бол, қап төбін қап тұрғанның ойлап көрмей. Мысалы 15-20 артық 30 кезім солы кең өреше ұрыл елдей. 40-та алдар тыңдауы абайлатар, көрсеткен күндік жерді биік дөңдей. Ойыңа ол уақтар құрна бият деген сөзі есітерсің аға жеңгей. 50 жас тамашаңнан тартандырар, көп кезеген көшкен бида қисық жөңдей. 60-та арман мен тек отырам, өткенге өкінген мені ешнәрі сөнбей. Жол түсте жүрген керуені бір түнейді, 70 жас асудағы қара көңдей. 80-де жиренеді өз отбасың, желбіткені өлім тікше кеткені көнбей. Сол кезде қатар іздеп қайғырарсың, жетімше ана сүтін қалған ембей. 90-ға жететін жатмаңның бірі, жазира жан көрмегені құба шөлдей. Бас шайқап бармақ тістеп, осын ойлар талайдың көзел жасы болған көлдей. Ендірлер ертестерде қамыңды же, өмір мұзы бұзар бір күні ажалы сенбей. Табылса екі табады көз қорайды, аяғыны жасатайым кетсем көлбей. Сәрсенбай айтты шырау атанған мен болады, жер астында бедің Мәдени ауыз түйіс, барыс келіс деген мәселе әр халықтың руханиятында өзінің белгілі бір дәрежеде ізін қалдырып отырады. Ресейде 137 ұлт пен ұлыстардың өкілі тұратын болса, біздің Қазақстанның топырағында соңғы санақ бойынша 126 ұлттар мен ұлыстардың өкілі тұрады екен. Соның бірі башқұрттар. Башқұрттар өз табиғатында тілі татарларға жақын келгенімен, олардың салт дәстүрлері, аш жасау рәсімдерінің барлығы біздің қазақтан айнымайды. Және мына өзі әлем халықтарына ортақ 3 музыкалық аспап бар. Оның бірі домбыра, екіншісі сыбызғы, үшіншісі қобыз. Қобызды төменгі дүниенің аспабы деп есептейді. Қобызда еш уақытта көңілді музыка ойналмайды. Домбыра тірілер дүниесінікі ортаңғы дүние, сыбызғыны жоғарғы дүниенің аспабы дейді. Өйткені
тәңірілік бастауларды дыбыс арқылы ұлықтау осы сыбызғыға ғана тән деген ұғым бар. Біздің қазақтың жорық жыраулары, жас қыршындар 200-ді семсердің балдағы қолда қалғанша, атпасындай сон жүрек от болып лаулап жанғанша, мөлдіреген қара көз жұмылып қанға толғанша, соғысамыз деп жаудың алдында әне-міне жан берейін деп тұрғанда, жорық жыраулары ортаға шығып сыбызғы тартқан. Сол сыбызғының жорық күйлерінде өмір жас, өлім жоқ деген елдік идея жатыр. Сол сыбызғыны бір тұтатын екі халық болатын болса, сөз жоқ. Бірі башқұрттар, сол бауырлас Башқұртстаннан келіп отырған Нұрғали Қайықбердин бауырымызды шақырамыз. Башқұрт күйі сыңырау тырна, қазақшасы сайрауық тырна. Хайырлы күн, hürmetli туғандар. Тілге барығырғала туғандаш Башқұртстандан қайнар сәлем.